Ел президенті ата заңға өзгерістер ендіру жөнінде мәселені бүкіл халықтық референдумға салу жөнінде кеше бейнеүндеу жариялады. Бұл шын мәніне келген кезде бүкіл әлемдегі өркениетті жолдың ең үлкен арнасы болып саналады. Өйткені халықтың үнін, халықтың пікірін, халықтың мүддесін есепке алу үшін міндетті түрде өркениетті елдердің көпшілігінде бұндай үлкен ұлы мәселелерді референдум арқылы шешу тәсілі бар. Сондықтан дағы мемлекет басшысы бұл мәселені көптен көтеріп келе жатыр. Қаңтар оқиғасынан кейінгі кезеңдегі бүкіл өзінің сөздерін барлығында дағы жаңа Қазақстанды құру жөнінде және жаңа Қазақстан қандай болады дегенге ол әділетті Қазақстан болады дегенді. Әділеттілікті орнықтыру үшін ең алдыменен біз еліміздің бас заңы ата заңды жөнге келтіріп алуымыз керек. Ата заңға өзгерістер ендіре отырып жаңа жолға шығу, Қазақстанның жаңа кезеңіне, егер мемлекет басшысының сөзімен айтатын болсақ, екінші республика құру. Былайша айтқанда жаңа Қазақстан бұл халықтың мүддесін қолдайтын, халықтың үніне құлақ асатын президенттік және парламенттік, сонымен қоса есепті үкіметі болатын жаңа мемлекеттік жүйе қалыптасады ғой деген ойдамыз.